Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Менің аты жөнім Сұлтан Галиев Рустам Сатқалиұлы болады. Жаһанша Досмаев атындағы жоғары педагогикалық колледждің информатика пәнінің оқушысымын. Алдарыңызға өзімнің өткізген онлайн сабағымды көрсеткім келіп отыр. Онлайн сабақтың тақырыбы ЕМ-нің даму тарихы, ЕМ буындары. Көріп отқаныңыздай, сабақтың мақсаты міндеттері көрсетілген. Сабақта қолданылатын педагогикалық технологиялар, АКТ, интерактивті оқыту технологиясы, желілік технологиясы, сабақтың түрі, яғни сабақтың әдісі көрсетілген. Сабақтың барысы мынандай кезеңдерден тұрады. Ұйымдастыру бөлімі, өткен материалды пысықтауға арналған тапсырмалар, практикалық бөлім, қорытындылау, үйге тапсырма. Ең алдымен ұйымдастыру бөлімін кезеңін басайық. Ұйымдастыру бөлімінде студенттер әрқашан қауіпсіздік ережесін еске түсіреді. Барлық сабаққа дайындалып, зейін аударады. Өткен материал пысықтауға арналған тапсырмалар бойынша біздер алдыңғы сабақта осы тақырыпты өткендіктен келесі сабақ пысықтауға арналған сабақ болғаннан кейін студенттер 4 топқа бөлген болатынмын. Яғни бірінші буын топтың аты, екінші буын, үшінші буын, төртінші буын. Бірінші буынға компьютер тарихы бойынша Active Studio-да флипчарт дайындау берілген болатын. Екінші буын тобына ғалымдар, үшінші буын тобына компьютер буындары, төртінші буын тобына компьютерлік сөздіктер. Алдарыңызда көріп отырғанымыздай, әрбір буын топтан бір студент шығып, жасаған флипчарттарын қорғайды. Мысалы, бірінші буынды алайық. Жасаған флипчарттары алдарыңызда тұр. Бірінші буын тобына компьютер тарихы берілген болатын, мына көрсеткендей алғашқы санауыш құрылғылары берілген, яғни басқан сайын гиперсілтемемен көрсетілген санауыш құрылғылар, арифмометр Паскальдың, Лейбництің арифмометрі көрсетілген, Бейбич машинасы, тағы сол сияқты. Ғалымдар берілген болатын, алдарыңызда ғалымдар галереясы көрініп тұр. Әр ғалымның үстінен, суреттің үстінен бассақ, гиперсілтеме жұмыс жасайды. Мысалы, Паскаль туралы мәлімет беріп тұр. Келесі Лейбництің суретін үстінен бассақ, Готфрид Вильгельм Лейбниц туралы мәліметтер берілген. Келесі үшінші топ. Бұл топқа компьютер буындары берілген. Яғни бірінші буынды басқанда бірінші буын туралы мәліметтер береді ақпараттар. Яғни 1444 жылы америкалық математик Говард Айкен Гарвард университетінде IBM Mark I автоматты есептеу машинасын құрастырады. Тағы сол сияқты ақпараттар беріледі. Келесі төртінші буынға көшейік. Мұнда компьютер сөздіктер берілген. Яғни әр әріпті басқанда сөздіктер пайда болады. Мысалы, Ваданга дейін, Винер, Норберт мысалы, Вирт, Никлаус, Гейтс, Билл. Келесі практикалық бөлімге көшеміз. Практикалық бөлімде 4 буын көрсетілген мұнда. Бірінші буын, екінші буын, үшінші буын, төртінші буын. Әр буын тобында тапсырмалар беріледі, яғни олар Microsoft Excel бағдарламасына кестені толтырады. Мысалы, бірінші буын тобына механикалық кезеңге дейін берілген. Сол бойынша мына мәліметтерді жабылған ұяшықтарды табу керек болады. Және де ашық ұяшықтар бұл осындай Microsoft Excel бағдарламасына кестені толтыру керек. Келесі екінші буынға механикалық кезең беріледі. Үшінші буынға электромеханикалық кезең, төртінші буынға қазіргі кезең. Қорытындылауда мына тұрған жабық тұрған сандар таңдайды. Мысалы, бірді басса, бұл санау құрылғылары мен гректер, үшті басса, мынандай сұрақ беріледі. 19 жасында дүниежүзінде бірінші рет қосу машинасын жасап шығарған ғалым. Мына жерде жасырын сөз тұрады, соны ашсақ жауабын біз дәл табамыз. Мысалы, дұрыс жауабы Блез Паскаль. Келесі 6-шы. Екінші буында айымдердің элементтік бас не болды?
Onda не болу керек еді? Яғни дұрыс жауап жартылай өткіз транзистор. Тағы сол сияқты әр бір санның үстінен басқанда сұрақтар шығады, сол сұрақтарға жауап береді. Үйге тапсырма, өтілген жаңа материал бойынша оқып түсінгенін айту, MS Excel-де формуланы қолдану көмекшісін орындау. Келесі тапсырмасы беріледі, өздеріңіз қарап отырғандай алдарыңызда мәліметтер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлеметте болыңыздар.